Біздегі бар береке этносаралық татулық. Бірнеше ұлттың баласы бірге оқитын білім мектептерінде жиі айтылатын пәлсапа бұл. 80-нен астам ұлттар мекендеген Жамбыл жерінде мұндай мектептері көп ақ. Ал қала іргесіндегі Шайқорық елді мекеніндегі орта мектептің оқушыларының оның ішінде өзге этностардың білім бәсекелесіндегі бәсі жоғары. Мемлекеттік тілді еркін меңгерген мектеп мақтаныштары былтырдың өзінде бірнеше жүлделі орынға ие болды. Олардың осында жетістікке жетуінің сыры неде? Әріптесім Айгүл Тілеуханқызы татулықта ту еткен балалармен тілдесіп, ұстаздарымен әңгімелесіп келді. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Ал бүгінгі Қазақстан бірлік пен татулықты мекені деген сынып сағатымызды бастайық. Руфинаның тәрбие сағатындағы тақырыбының тұздығы көбінесе осындай. Бірлік, татулық, бейбітшілік пен достық. Қазақтармен қатар өскен түрік қызы өз оқушыларына осы құндылықтарды айтудан еш жалықпайды. Қазақстан сияқты көп ұлтты мемлекеттің өркендеуінде бір кепіл еліміздегі ынтымақтастық пен бейбіт өмір. Бізде мектепте де көп ұлт өкілдері бар. Мен бүгін тәрбие сағатында Қазақстан бірлік пен ынтымақтастық кепілі деген тақырыпты алдым. Оның себебі балдарға тағы бір рет Қазақстанда қаншама ұлт өкілдерін өмір сүргенін айту, естеріне түсіру, қазақ тілін білуді қаншалықты маңызды болғанын көрсету үшін осы тақырыпты алдым. Мыңнан аса бала оқитын бұл мектеп көп этносты. 20-ға жуық өзге ұлттың өкілі қазақ тілінде білім алады. Бірақ бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай ерекше тату, достығы берік. Біздің мектептің өзі кіші ассамблея, өйткені біздің мектепте 20-ға жуық ұлт өкілдері бар. Мысалы, мен достарым қазақтар, дұңғандар, татарлар бар. Біз қазақ тілінде көп сөйлейміз. Қазақ тілінде оқуды, сөйлеуді жақсы көремін. Қазақ тілі мен үшін ана тілімдей болып кеткен. Қазақша мақал мәтелді жаттағанды жақсы көремін. Ағылшын тілін де жақсы көремін. Корей тілін де жақсы көремін. Әсіресе қазақ тіліне қызығамын. Мен бірінші сыныптан бастап қазақ тілін оқып жүремін. Тілі басқа болса да, тілегі бір балалардың мемлекеттік тілге деген құрметі сөйлескен адамды сүйсінтеді. Еш мүдірмейді, нақылмен сөз саптап, ақылмен ұстаздарының үкілеген үмітін ақтағандар көп. Талай байқауларда топ жарып, Алақандай ауылының абыройын асқақтатып жүргендері біздің сөзімізге дәлел. Жырласа қазақ, түркмен, молдаван, тәжік үн қосқан, дос жүректер біріккен, мейірлері жарасқан. Айгүл Тілеуханқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын ақпарат.